Batsızlar o, Bugüt'tün meselesi ya? Ya şimdi Sırınbek tur o, közü kuva kayda sabi. Sakin birinci karaşa uyum kelgen, men atım Akap. Odan gen bas prokurorlara joldadık, oblıs prokurorga keldi. Sol jaktan oblıs prokurorunun orınbasarı men de resmi hat bar jigittere, özlerine de berem. Sol Bugüt'tün zansız salıngan dälelgendi. Jäne 15-nji karaşa günü 23 jıldın. Sol Bugüt'tü buzu kerektigi turalı. Jäne tiisti soğan jol bergen organdarga şara koldanu kerektigi turalı. Audan akimdigine tiisti kujatlama engizildi. Осы нәрсең неге орындалмаған бірінші аптаның кезі? Иә, бірінші мәселе. Екінші жаңа сіздер айтып отқан не бар ғой? Ал келетін комиссияның мәселесі. Мына Батыс Қазақстан облысында болдым алғашында. Ол жақта да турасыл мәселе болды. Бізде көбіне комиссияның жұмыс істеуіндегі алгоритм қате. Мәселеге суға айтқаннан кейін келіп жатады, бірақ ол кезде визуально қарасаңыз үйлерге онша бір көп зиян келмеген секілді көрінеді. Өйткені метрден астам су жатқан үйді көру бөлек. Кеткен кезде үйді көру бөлек. Сол кезде біз тапсырма берді, тиісінше аралық комиссияның актісін жасау туралы тапсырма берді. Бұл маңызды мәселе. Одан кейін біз келіп ана көтерген мәселенің бірі білесіздер, оқушылардың мәселесі, онлайн оқуға өткіздік, бірақ балалардың қазір сынақтарға дайындалатын, емтиханға дайындалатын мүмкіндігі жоқ. Оны өздерің көріп отырсыздар. Иә, содан кейін білесіздер, сол біздің ұсыныстан кейін, талаптан кейін премьер-министр тиісті тапсырма берді, оқу ағарту министрлігіне қазір эвакуациялық аймақтардағы оқушылардың сынақтары мен емтихандары алынып тастады. Енді қазір біз күресіп отқан мәселеміздің бірі мынау ОБТ-ның мәселесі, гранттар. Одан кейін мынау ұстаздардың мәселесі. Көп жерде білесіздер, ұстаздар ана еңбек ақысы сақталмайтын демалысқа жіберілген. Бірақ енді мұғалімнің жұмыс істей алмағаны өз кінәлі емес қой. Су кеткеніне ұстаздың айыбы жоқ қой. Сондықтан осы айлығын сақтау мәселесі деген мәселені де көтеріп жатырмыз. Жаңа сіз айтқан бірқатар ұсыныстарды ескереміз жігіттер. Бұл енді өте маңызды мәселе. Дәл осы жағдайларды қазір алабұртып, әр тартып, бер тартып, көпшіліктің де сіздердің де елдің арасында жүрген азаматтардың еңбегін жоққа шығарғысы келетіндер. Бұны бір саяси ойынға айналдырғысы келетіндер бар. Былай қарағанда осы елді сақтап қалған сіздердің еңбектеріңіз бар. Мына жерде жүрген төтенше жағдай қызметкерлері, қатардағы қызметкерлер бар. Күн түн демей ұйқысыз жүрген. Кеше ана Атыраудың өзінде болдық. 8 күннен бері жаңағы гуманитарлық көмек орталығы отыр. 8 күннен бері ұйықтамай жүрген мамандар бар. Балалар, жастар осы жаққа жіберіп отырған. Сондықтан қазіргі таңда мынау түрлі осындай кезде ши жүгіртіп әлгі осы бір әрекетті өзінің пайдасына жаратқысы келетін бір арсыздау әрекеттісілер бар ғой. 30 жыл бойы Қазақстан тонады, сорды, осы байлықты білген істеді, бірақ түк істемеді ел үшін. Вот солардың қазір құрығына түсіп қалмай, сіз бен біз болып бірігіп талапты қойып, осы нелерді орындату керек. Осы бағытта азаматтардың сіздердің тілектері жаңа Еділ мырза айтқандай орындалатыны қазір мәжілісте көтеретін мәжілістің қабырғасында реттеуіміз керек жігіттер. Дұрыс қой? Вот осы мәселе біздің айтарымыз. Армысыздар ағай, біз мінекей Атырау облысындағы Құлсары қаласына келдік. Мына жерде жағдай өте мүшкіл десек болады. Жалпы саны 2400-ге жуық кеткен, суға кеткен 2400-ден. Және қазір 200 үй тұлады деген ақпарат алдық. Бұл аралық ақпарат. Қазір енді азаматтар келіп жатыр, талап тілектерін, арыздарын нақтылы жеткізіп жатыр. Өйткені бұл жерде атқарылатын жұмыс және себебімен күресу шаралары кемші түскен. Қазір азаматтар өзінің талабын берді, оның ішінде мынау киіз үйлермен қамтамасыз ету, тиісті ай сайын әзірге өтемақы төлеу деген дүниелер бар және жергілікті шенді шекпенділердің жауапкершілігін қарастыру керек деген мәселе бар. Соның барлығын бізге қарауымыз керек. Азаматтармен тілдесіп жатырмыз және мынау құлаған үйлерден бөлек су астында қалған үйлер жатыр ғой, барлық өңірде бірдей. Сол үйлердің өтемақысын да әділетті есептеу мәселесі бар және комиссияның жұмысына да тиісті сұрақтары бар. Өйткені су қайтқаннан кейін ғана комиссия кіреді деген мәселе болып жатыр, бірақ аралық комиссия керектігі туралы талап қойып жатырмын. Неге? Өйткені қазір суда қалған үйлердің фото видео фиксациясын жасап, тиісті хаттаманы жасап, күнін қойып, комиссия мүшелерінің қолын қойып құжаттама жасамасақ, ертең су қайтқаннан кейін көрініс басқа болады. Осы бірқатар мәселелер бар. Қазір азаматтарымыз жұмыс істейтін боламыз енді, жағдай өздеріңіз көріп отырсыздар. Құдды бір воронка сияқты бітелгенде қалған суық кезде ешқайда кетпейді, не былай не былай кетпейді. Және мына жақта зиратсыз болған мәселесі бар, септик дәретханаларында не су астында қалған мәселесі бар. Бұның барлығы да санитарлық тұрғыда да үлкен тексерісті тергеу талап етеді. Бұл бағытта да біз қазір тиісті тапсырмаларды, тиісті талаптарды жолдап жатырмыз.